Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» кітабында даналық нақыл сөздер өте көп. Әсірсе нәзік жандыларға берер кеңесі мол. Солардың кейбіріне тоқталсақ. Ешқашан ешкімді жамандама. Ең жаман деген адамның да өз жақсылығы болады. Әйелдің жалаңаш денесі еркектің құмарлығын қоздырады. Сондықтан әйелдің еркек құмарлығын қоздыратын ашық-шашық жерді көбейтпей жауып, жария етілмейтін қымтап ұстауы абзал. Сонда еркек елеңдемейді, әйел алаңдамайды. Ешкіммен барқылдап ұрсыспа, бағыңды жоясың. Кемшіліксіз кісі болмайды, оны көруден оңай жоқ. Кісі кемшілігін тез көруге емес, тез түзетуге көмектес. Қызға қатты күлудің қажеті жоқ. Жігіттерге оның жымиғаны да жетіп жатыр. Шошаңдаған қыз шешенің атына кір келтіреді. Баласы арақ ішсе, шешесі у ішеді. Маскүнем жаман бала жақсы ананы ажалынан бұрын көрге кіргізеді. Үміт күткен ұлы оңбаған боп кетсе, әке сорлы. Қызы күйеуге өтпесе, шеше сорлы. Сұлу деп алғаны сүйкімсіз боп шықса, жігіт сорлы. Қыран деп тигені жапалақ боп шықса, жар сорлы. Махаббат барша байлықтан күшті, бірақ күштіге де көмек керек. Сол сияқты махаббатта өзін байлық пен барлықтың қоса қолдауын ұнатады. Көшеде көлденен тұра қалып, бірінің ернін бірі жұлып жердей боп жалмап, жұрт көзінше сүйісіп жатқан қыз бен жігітте арда ұятта болмайды. Ондай әдеттен бес, ондай құрбыдан аулақ бол. Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Тір адамның бар бақыты жер бетінде. Оған көкке ұмтылудың, немесе о дүниеден үміт етудің қажеті жоқ. Сол себепті бар терді төгіп, барша ой мен ақылды жұмсап, жер бетін тұрған үйіңді жұмақ ете біл. Біздің ауылдың қазақтары баяғы ескі әдетпен әлі күнге дейін жүзге бөлінеді. Содан соң әлі жеткені әлсізін аяғынан шалып, бөтен жүздің баласы деп жұдырықтап, жұлмалап, жүндеп жатады. Алауыздықтың атасы жүз жойылса екен.